Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін бізде «Рождение оборотня» фильмі. Оқиға қыстың қатал кезінде басталады. Жерді қар басқан, ал екі сұлу апалы сіңілі Джинджер мен Бриджит орман ішіндегі жолда атпен келе жатыр. Бір сәтте олардың аты үркіп, олар түсуге мәжбүр болады да, атты жетектеп жүреді. Олар ағаштарда ілулі тұрған жергілікті халықтың таңбаларын байқайды. Содан кейін қаны шашылған лашыққа келе. Іште егде жастағы жергілікті әйел тұр. Ол оларға апаларының көп жаздан бері жоқ екенін айтады. Әйел әрқайсысына қара қарғаның бас сүйегі тағылған былғары алқа береді. Олар оның мағынасын түсінбесе де, сыйлықты тағып алады. Кенеттен атты біршіп, үркіп қашып кетеді. Джинджер мен Бриджит оның артынан жүгіреді, бірақ ұстай алмайды. Осы кезде Бриджит байқамай аю қақпанына түсіп қалады. Темір қақпан оның аяғын қысып, қатты жаралайды. Джинджер оны аша алмай, көмекке жүгіріп кетеді. Бриджит қорқынышпен құтқаруын күтеді. Жергілікті халықтың лагеріне оралған Джинджер кенеттен қасқырдың ұлығанын естіп, тез арада Бриджитке қарай жүгіреді. Бірақ ол жеткенде әпкесіне сұсты қасқыр төніп тұр еді. Осы сәтте жас жергілікті жігіт Хантер жақындап келіп, қасқырды шақырады. Ол Бриджитке қарай жүре бергенде, Джинджер оның үстіне ағашпен ұрып жібере. Бірақ Хантер тез әрекет етіп, шағын тасатқышын лақтырып, Джинджерді құлатады. Содан кейін ол Бриджиттің аю қақпаннан босап шығуына көмектеседі және жарасына дәстүрлі дәрі жағады. Кейін Джинджерді де тұзақтан босатып, өз қасқырын шақырады. Хантер қыздарға қарата ысқырып, онымен бірге жүруге белгі береді. Олар оған еріп, бекініске келеді. Жоғарыда күзетші Клод олардың жақындағанын бақылап тұр. Кіреберіс қақпаға кресттер мен терең тырналған іздер қан жұғып қалған. Бұл жерде бір сұмдық нәрсе болғанын аңғартады. Қақпаны Корнак есімді ер адам ашады. Олар ішке кіреді. Бекіністің ішінде молалар мен жергілікті халықтың бірнеше өкілдері бар. Корнактың әпкелерді кіргізгеніне ашуланған Джеймс есімді ер адам оны айыптайды. Бірақ Уоллес Роланс есімді басқа ер адам Джеймске тоқтау салады. Бриджит аяғындағы жараны Ролансқа көрсетеді. Осы кезде діни қызметкер Гилберт мырза әпкелерді бекіністен қуып шығуды бұйырады. Бірақ дәрігер Мерфи Бриджиттің жарасын емдейді. Кейін Роланс келіп, өзін таныстырып, әпкелерді кешкі асқа шақырады. Джинджер кешкі ас кезінде доктор Мерфиден молалардағы адамдардың неден өлгенін сұрайды. Бірақ ол жауап бермейді. Оларды бөлмелеріне Финн есімді жігіт апарады. Бұл бөлме Роланстың ұлы Джеффриге тиесілі болған. Бірақ ол қайтыс болған екен. Финн оларға Роланстың марқұм әйелі киіп жүрген киімдерін ұсынады. Кешкі ас кезінде діни қызметкер Гилберт тамаққа бата жасайды. Бірақ Джинджер оны амин деп бөліп жебере. Тамақтана бастағанда доктор Мерфи азық-түліктің аз қалғанын айтады. Осы кезде Хантер келіп, қасқырдың төменгі жағын стелге қояды. Ол дастарханға жайғасады. Бірақ Джеймс оның мұнда болғанын қаламайтын сияқты. Қыздар Хантерге біраз айып тағуға тырысады. Бірақ ол Джеймстің тамағына пышақ тақап, бұл жерде қалағанынша қалатынын айтады. Гилберт бекіністі тастап кету керек дейді. Бірақ Роланс олар осы жерде қалатынын және бекіністі ұстап тұратынын айтады. Кенеттен орманның арғы жағынан қорқынышты күркіреу естіледі. Джинджер мен Бриджит бөлмелеріне барады, ал Гилберт оларды арттарынан еріп келеді. Ол сыртта жындар бар екенін айтып, есікті тез жауып алу керектігін ескертеді. Түнде төсекте жатқанда Джинджер қорқынышты аян көреді. Бриджит ұйықтап жатқанда, ол су алуға бөлмеден шығады. Бірақ бір дыбыс естіп, оны тексеруге барады. Кішкентай бөлменің есігін ашқанда, бұрышта бүрсіп отырған жас баланы көреді. Оған жақындай бергенде, бала бұрылып, беті қорқынышты түрде, бұзылған күйде оған тап береді. Бала оны тістеп алады, ал Джинджер шыңғырып жібереді. Таңертең ерте Джинджер Бриджитті оятады. Бриджит оның иығынан тістелген ізді көреді. Джинджер бекіністен кеткісі келеді. Олар қылыш пен найзаны тауып, сыртқа шығады. Бас қақпаға барып, есікті бекітіп тұрған ағаштарды алып тастайды. Осы кезде Джеймс пайда болып, Джинджерді ұрып жібереді. Ол жерге құлайды, ал Бриджитті де еденге итеріп жібереді. Бірақ Джинджер қайта тұрып, онымен шайқасуға дайындалады. Олардың төбелесі басталмай тұрып, Бриджит мылтықты алып, Джеймстің басына кезейді. Дәл осы сәтте қақпаның арғы жағынан бірдеңе өтіп кетуге тырысады. Джеймс көмекке шақырады, ал басқа ер адамдар жүгіріп келеді. Біреу қақпа артындағы мақұлықтың шабуылына ұшырайды. Есікті әрең жауып үлгереді, ал қыздар қашып кетеді. Гилберт оларға жынның қабырғадағы тесіктен кіргенін айтып, оларды жақын маңдағы лашыққа қамап тастайды. Бірақ шын мәнінде ол оларды жынмен бірге қамап тастады. Жаратылыс оларға тап беріп, олар жоғарыға қашады. Өзін кішкентай бөлмеге қамап, есікті мықтап жабады. Қобыжық есікті сындыра бастағанда, кенеттен басынан оқ тиіп өліп кетеді. Есіктің сыртынан Хантердің жебе атқаны көрінеді. Олар төмен түскенде Роланс келеді. Джинджер оған Гилберттің оларды жынмен бірге қамап тастағанын айтады. Осы кезде мұнарадағы күзетші Ролансқа бекіністің сыртында көптеген жындар жиналғанын хабарлайды. Роланс қыздарға бөлмелеріне қайтуды бұйырады. Хантер Бриджитке қарап өз тілінде бірдеңе айтады. Содан кейін қара және қызыл дейді. Бриджит Джинджерге қарайды да, оның мұрнынан қан ағып жатқанын көреді. Олар төсектерінде отырған кезде
сырттан ер адамдардың қаруымен мақұлықтарға оқ жаудырып жатқаны естіледі. Кейінірек Джинджер төсегінде оянып, Бриджиттің жоқ екенін байқайды. Оны іздеуге шығып, Хантерді кездестіреді. Хантер оның иығындағы жараны көріп, дәстүрлі дәрі жағады. Джинджер оған қарай еңкейіп сүйеді. Хантер оның иығынан сүйгенде, Джинджер кенеттен Бриджиттің қанға боялған жүзін көреді. Бірақ бұл тек түс болып шықты. Енді біз Джинджердің төсегінде қанға малынып жатқанын көреміз, ал Бриджит оның жанында. Оның жарасы одан сайын нашарлап кеткен. Олар дәрігер Мерфиге баруға шешім қабылдайды. Жолда олар өздеріне шабуыл жасаған мақұлықтың өлі денесін көреді. Оның түрі сұмдық әрі қорқынышты еді. Дәрігердің үйіне жеткенде, олар Финнің сүліктерді кесіп, аузында қан іздері бар екенін көреді. Осы кезде Мерфи кіріп келіп, Финнге қарап, одан түнде тістелмегенін сұрайды. Бірақ Финн жоқ деп жауап береді. Мерфи оған мылтығын бағыттап кеудесіне сүлік қоюды бұйырады. Финн сүлікті қойғанда, ол кенеттен өсіп ісіне бастайды. Финн айқайлай бастайды, ал Мерфи оны атып өлтіреді. Содан кейін ол қыздарға не көмек керек екенін сұрайды. Бірақ олар жаңа ғана көрген сұмдықтың әсерінен сілейіп қалған еді. Осы болған оқиғаларды ескере отырып, олар Джинджердің иығынан тістелгенін ешкімге айтпауды жөн көреді. Мерфи мен қыздар үйден шыққанда, олар жерде жатқан өлі құбыжықтың денесін жақыннан көреді. Оның адаммен бірдей көлемде екенін байқайды. Мерфи Шеймус есімді адамға тістелгендер уақыт өте құбыжыққа айналатынын айтады. Бұл мақұлық, мүмкін, Клодтың інісі Жан-Пьер болған шығар. Шеймус оның бір көзін суырып алады, оның шыны көз екенін көріп, енді еш күмән қалмайды. Ер адамдар барлығы үшін дұрыс шешім қабылдауды талқылайды. Бірақ Шеймус кеткісі келеді. Ал Роланд біз қалуымыз керек, және күресуіміз қажет деп мәлімдейді. Қыздар өз бөлмелеріне оралғанда, Джинджер Бриджитке Роландтың ұлы өзін тістегенін, енді ол да, өзі де сондай мақұлыққа айналып бара жатқанын айтады. Бриджит бұған сенгісі келмейді. Роланд ұлына тамақ алып келеді. Бірақ ол бөлмеде жоқ болып шығады. Келесі көріністе Клод Джинджерге, егер оны тістеген құбыжық келесі толық айға дейін өлтірілсе, онда ол мақұлыққа айналмайтынын айтады. Төменде Гилберт жаңа қабірлер туралы уағыз айтып тұр. Джинджер өзін нашар сезінеді, басы айналып, сандырақтай бастайды. Бір сәтте ол бөлмеде Джеффриді көріп, онымен сөйлесе бастайды. Бірақ Бриджит кіргенде, ол ғайып болады. Бұл жай елес болып шықты. Қауымның орталығында өлген мақұлықтың денесін отқа тастайды. Ал Клод оның басын қазыққа шаншып, басқа құбыжықтарға ескерту ретінде қақпаның сыртына қояды. Аспандағы ай толық болуға жақын, ал Бриджит Джинджердің жарасын тексереді. Ол жазылып келе жатқандай көрінгенімен, айналасынан жүн өсіп келе жатқанын байқайды. Асханада Роланд Бриджитке Джинджердің оның ұлын босатып жібергенін білетінін айтады. Ол қызбен жанжалдаспайды, тек оның алқа бойтұмарын қайтарып береді де шығып кетеді. Джинджер қараңғы бөлмеде ұйықтап жатқанда, кішкентай бала оның төсегіне кіріп келеді. Ол оянып айқайлайды, ал Джеффри қашып барып бұрышқа тығылады. Сол кезде Бриджит кіріп, ол бөлмеден қашып шығады. Шеймус өз бөлмесінде жатқанда, шатырдан бір дыбыс естиді. Жоғары көтеріле бергенде, Джеффри оған секіріп, екеуі бірге құлап кетеді. Бірнеше минуттан кейін адамдар Шеймусты іздеуге кіріседі. Бірақ оның денесін инде етпетінен жатқан күйде тауып алады. Оның жанында Джинджердің бір тал шашы қалып қойған. Қызды кінәлі деп санап, адамдар Джинджерді сыртқа шығарып әкеледі. Ал Джеймс Бриджитті төсекте ұстап тұрады. Мұны байқап қалған Милон есімді жас бала Роландты шақыруға кетеді. Осы кезде Бриджит Джеймстің қолын тістеп алады, бірақ ол оны ұрып жібереді. Роланд бөлмеге кіріп, мылтығын шығарып, Джеймске кетуге бұйырады. Дәрігердің кеңсесінде Гилберт, Клод және Кормак Джинджерді істелге жатқызып, Мерфи оған сүлік қоюға дайындалып жатады. Бірақ бұл зұлымдықты сезген Роланд бөлмеге кіріп, Мерфиді атып тастайды да, қалғандарына кетуге бұйырады. Бөлмелеріне оралған соң, Джинджер қарғысты тоқтату үшін сол баланы өлтіру керек деп шешеді. Ол қылыш алып, Бриджитті бөлмеде құлыптап кетеді. Сыртқа шыққан соң, Джинджер Джеймс пен Клодтың Милоны қақпаның сыртына итеріп жібергенін көреді. Ол Джеффриді анасының қабірінің қасында, мәйіттің қолын ұстап отырған жерінен табады. Оны өлтіргісі келеді, бірақ мейірімділік танытып, жасай алмайды. Осы сәтте Кормак Джеффриге оқ атады, бірақ мүлт кетеді, ал Джеффри қашып кетеді. Кейінірек аңшылар оны ұстап алып, Роландты шақырады. Роланд оған жақындағанда, Джеффри құдыққа қарай жүгіріп, секіреді. Осы кезде Роланд мылтығын кезеп, оны атып түсіреді. Джинджер қатты уайымдап, Бриджитке баланы өлтіре алмағанын айтады. Барлығы тынышталып қалған соң, Джинджер мен Бриджит қабырғадағы саңлаудан өтіп, орманға бет алады. Алда Милоны кездестіреді. Ол оларды Хантердің үңгіріне алып бармақ болады, бірақ арттарынан мақұлықтар еріп келе жатқандықтан, шеуі бөлініп кетеді. Бриджит біраз жүрген соң, Милоның қанға боялған денесін тауып алады. Осы кезде Джинджер келіп, оны дәл өзі өлтіргенін мойындайды. Қарғыстың әлі де жалғасып жатқанын көрсетіп, олар артқа шегініп, Хантердің үңгірін тауып, ішіне кіреді. Сол жерде қарт әйелді көреді.
бірақ ол бәрінің кеш екенін айтады. Джинджер бала өзін тістемей тұрып өлтіруі керек еді. Осы кезде Хантер мен оның иті үңгірге кіреді. Қарт әйел Бриджит пен Хантерге сусын береді. Оны ішсе, болашақты көре алады. Түсінде Бриджит қардың үстінде пышақ ұстап жатқан күйде оянады. Ол қарт әйелдің тамағы омырла өлтірілгенін көреді. Кейін қамалдың ішінде бір қасқыр мақұлықтың тұзаққа түскенін байқайды. Бірақ қайта қарағанда тұзаққа түскеннің Джинджер екенін көреді. Сол сәтте Хантер оны өлтіргелі жатқандай көрінеді. Бриджит жүгіріп барып Хантерді пышақтайды, бірақ есін жиған кезде оның Джинджерді пышақтағанын түсінеді, ал Хантер жоқ болып кетеді. Бриджит шошып оянғанда қарт әйелдің өліп жатқанын көреді. Оның тамағы жыртылған. Ол Хантерді тауып, болған жағдайды түсіндіреді. Хантер оған Джинджердің қарт әйелді өлтіргенін айтады. Ол Бриджиттен түсінде не көргенін сұрайды. Өзінің көрінісінде Хантер Бриджитті құтқару үшін өз өмірін құрбан ететінін және оған Джинджерді өлтіру керектігін айтады. Олар қамалға қайтып оралып, Джинджерді күтуге кіріседі. Ішке кірген соң, Хантер Бриджитті Джеймске ұстап береді. Біраз уақыттан кейін, түн түсіп, Хантер сыртта күтеді, ал Бриджит қолдары байланған күйде кішкентай бөлмеде отырады. Гилберт кіріп, оның алдына отырып, оған кінәларынан арылу мүмкіндігін ұсынады. Бірақ Бриджит оған болашақты көргенін айтып, оны қарғайды. Гилберт оны сыртқа шығарып, жерге итеріп тастап, сиқыршы деп жариялайды. Осы кезде Джинджер қақпаға келіп қағады. Оны ішке кіргізеді. Гилберт Бриджитті отқа жағуға дайындалып жатқанда, Хантер оның қолына жебе атып, алау ұстаған таяғын түсіріп жібереді. Джинджер ішке кірген бойда Джеймс пен Кормак оны ұра бастайды. Ал ол отырған кезде Джеймс оны теуіп жібереді. Гилберт Роландқа Бриджитті өртеуді бұйырады, бірақ Роланд оның орнына қылышын суырып алып, Гилбертті түйреп, оны отқа тастайды. Джинджер қақпаға қарай еңбектеп бара жатқанда, Джеймс оның әлсіздігіне күліп, жақындап келеді. Бірақ ол күтпеген жерден Джинджер қолын тез сермеп, оның тамағын орып жібереді. Джинджер орнынан тұрып, қақпаны ашады. Содан кейін барлық қасқыр мақұлықтар ішке кіріп кетеді. Клод пен Кормак қашып кетуге тырысады, бірақ тым кеш. Хантер жебелерін дайындап, бір мақұлықты атып өлтіреді. Басқа біреуі Роландқа тап бергенде, Хантер оны да өлтіреді. Роландтың бетінде тіс іздері қалады. Ол пышағын алып, Бриджитті босатады. Хантер бір қасқырды балтамен, ал екіншісін пышақпен өлтіреді. Роланд ғимараттың ішіне кіріп, бәрін өртеп жібереді. Хантер тағы бір қасқырды атып жатқанда, мақұлық оның қолын тістеп жерге сүйрейді. Роланд баспалдақпен көтеріліп, сабырлы күйде орындыққа отырады. Мылтығын оқтап өзіне атып жібереді. Сыртта көптеген өлі мақұлықтар жатыр. Бриджит екі алаулы факелді ұстап, әпкесін іздейді. Ол алауларын тастап, Хантерге қарай жақындайды. Хантер оған пышақ ұсынып, Джинджерді өлтіру керектігін айтады. Бірақ Бриджит әпкесіне қарап, мәңгі бірге деп сыбырлап, пышақты Хантердің жүрегіне қадайды. Ол Джинджерге жүгіріп барып, құшақтайды. Кейін екеуі қамалдың қақпасынан шығып, оны сыртынан жауып кетеді. Іште ғимараттар отқа оранып жатады. Соңында қардың үстінде отырған Джинджер көрінеді. Оның тізесінде Бриджиттің басы жатыр, ал қолынан қан тамшылап тұр. Өз тағдырын таңдаған Бриджит әпкесі сияқты мақұлық емес, әлдеқайда күшті нәрсеге айналуға жақын.